Бұл металдың қасиеті неде? Неліктен оны 21 ғасырдың ең маңызды металы және болашақтың мұнайы деп атайды? Литий осындай атаққа лайық па, әлде жоқ па? Жауабын білу үшін осы видеоны соңына дейін қараңыз. Қазіргі кезде қай елдерде мұнай мен газ көп, солар бай деп саналады. Бірақ жағдай өзгеріп жатыр. Сарапшылар мұнайдың орнына сирек кездесетін металдар келді дейді. Бұл ретте Қазақстанның бағы екі жағынан да жанды деуге болады. Себебі елімізде мұнай мен газ да, бағалы металдар да жетеді. Алдағы 10 жылда мұнай керек болмай қалады деген рас па? Сарапшылардың пікірінше қазір мұнай мен газдың соңғы кезеңі, яғни сұраныс енді тек азая береді. Көлік жасау саласы қазірдің өзінде мұнайдан алшақтап, литий деген элементке көшіп жатыр. Сенат депутаты Андрей Лукин жасаған мәлімдеме бойынша Қазақстанда құны 46 триллион доллардан асатын 5000 ашылмаған кен орны бар. Жер қойнауындағы байлығымыз көп болғанымен, оны біз игере аламыз ба? Отанымыз туралы кейін толығырақ айтамыз. Ал қазір күн сайын көбейіп жатқан электрокөліктердің жағдайын қарайық. Жалпы литийдің қазіргі жолы мұнайдың өтіп шыққан жолына өте ұқсас. Біріншіден, литийді өндіру мұнайды шығару сияқты қиын үрдіс. Екіншіден, литийді тауып өндіретін елдер әлемде байлық пен беделге ие болады. Үшінші және ең бастысы, литийде дәл мұнай сияқты көліктерге қуат береді. Сондықтан литий жаңа дәуірдің мұнайына айналуы әбден мүмкін. Илон Масктың өзі бірнеше жыл бұрын болашақта әлемдегі барлық литийді сатып алуыма тура келеді деп айтқан еді. Кейін ол литий туралы тағы бір ойландыратын цитат айтты. Қазіргі кезде литий бизнесімен айналысу ақша басып шығарумен бірдей. Ал бүгінде оның Tesla зауыттары бірнеше елде жұмыс істеп, электрокөліктер сату арқылы өте көп табыс әкелуде. Өзіңіз ойлаңызшы, әлемдегі ең бай адам литийге неге сонша қызықты? Жаңа заманның көлігі электр қуатымен жүреді. Ондай машиналар бұрын фантастика болып көрінсе, қазіргі кезде біздің елімізде де толып жүр. Мында қараңыз, телефон немесе ноутбуктың батареясында мынадай литий бар. Көшедегі самокатта осындай. Бірақ көлік саласы бұл элементті әлдеқайда көп қажет етеді. Сондықтан болар, литий миллиардтаған смартфон мен басқа гаджетте болса да, оның өндірісіне аса қатты серпіліс берген дәл осы электрокөліктер. 10 жыл бұрын жыл бойына сатылатын электрокөліктер қазір бір аптада өтіп кетеді. Осы уақытта мұндай машиналардың жалпы саны 120 есе өсті. Бірақ бұл әлі де планетадағы жалпы көліктің 1% ғана құрайды. Болжамдарға сәйкес, мына жылға қарай электрокөліктердің саны кем дегенде тағы да 15 есе өсіп, жер бетіндегі көліктердің 7-13%-на дейін жетеді. Былтыр Еуропалық комиссия жаңа келісім қабылдады. Бұл Еуроодақ елдерінде бензин немесе газбен жүретін жаңа көліктерді сатуға тыйым салады. Болжам бойынша 2035 жылға қарай жаңадан сатып алынатын көліктердің шамамен 50% электр қуатымен жүреді. Еуропада бұл сан қазірдің өзінде 20-25%-ға жуық. Мысалы, әлемдегі ең ірі автокөлік өндіруші Volkswagen болашақта литиймен жүретін жаңа 30 моделін шығарайын деп жатыр. Мамандар пікірінше, электрокөліктер Volkswagen брендінің жалпы сатылымның қазір 25%, ал 2030 жылға қарай 70%-ын құрайды. Енді литий аккумуляторының ең ірі өндірушісі Қытайдағы жағдайды көрейік. Бұл ел сонымен қатар әлемдегі ең үлкен литий қорларын сатып алып, өндіріп жатыр. Қытайлықтар литийге өсіп келе жатқан сұранысты жабу үшін шикізат өндірісін басқа елдерде де дамытып жатыр. Мына мекеменің мәліметі бойынша, Қытайда бір айда шамамен 400 мың жаңа электр көлік сатылады. Оның шамамен 18%-ы Тесланың машиналары болса, қалғаны Қытайдың өзінің ішкі өнімі. Оның ішінде көбіне мына компаниялар. Жалпы электрокөліктердің ең ірі өндірушілері тізімінде 10 компанияның 6-ы Қытайдан. Сату бойынша әлемде бірінші орында Tesla немесе Volkswagen емес, Қытайдың BYD компаниясы тұр. Олар тек 2023 жылы 3 миллионнан астам жаңа электрокөлігін сатты. Айтпақшы, жақында өткен футболдан Еуропа чемпионатында да BYD басты демеушілердің бірі болды. Ойын үзілісінде олардың жарамасын көрген боларсыз. Міне, бұл Қытай көліктерінің әлемге, соның ішінде маңызды Еуропа нарығына таралып жатқанының тағы бір белгісі. Бастысы, қытайлықтар литийді өндіру және өңдеуді толығымен өздері жасайды. Және олар Еуропадағыдай жоғары экологиялық стандарттарға мән бермейді. Жұмысшыларға да төлейтіні азырақ. Сондықтан Қытай электрокөліктерінің бағасы әлде қайда төмен.
Олардың қаптап кеткен себебі де осында. Өзіңіз қараңыз, Тесланың электрокөліктерінің бағасы 39 мыңнан 113 мың долларға дейін барады. Ал BYD-дің ең арзан мына моделінің бағасы 9700 доллардан басталады. Осыдан бірнеше жыл бұрын Тесланың иесі Илон Маск BYD туралы айтқанда менсінбей сөйлейтін. Ал қазір күлетін жағдай емес. Себебі осы BYD брендінің электр көліктері сатылымы бойынша әлемде бірінші орынға шықты. Компанияның негізін қалаушы Ван Чуанфудың арманы орындалды. Ол кезінде компания атында солай қойған еді. Оны өз армандарыңызды жүзеге асырыңыз деп аударуға болады. Ван Чуанфу ерте жасынан көп қиындық көрді. 1966 жылы Қытайдың Анхой деген кедей провинциясында көп балалы отбасында дүниеге келеді. Ата-анасынан ерте айырылып, бала кезінен еңбек ете бастайды. Химия саласында білім алып, кейін аккумулятор шығаратын өз кәсібін ашады. Ал қазір ол капиталы 700 миллиард доллар тұратын әлемдік компанияның басшысы. Ван Чуанфудың өмірі жаңа толқын кәсіпкерлерге үлгі және мотивация болады деп сенемін. Енді литий деген өзіне, соны зерттейік. Ол жер бетіндегі ең жеңіл және тығыздығы ең төмен металл. Тығыздығы тіпті судан 2 есе аз. Сыртқы түрі бойынша литий күмістей ақ болып келеді. Қорғасынан да жұмсақ болғасын, оны пышақпен кесуге болады. Литийдің Менделеев кестесіндегі реттік нөмірі 3. Ол бірден басқа элементтермен реакцияға түседі. Литийді жерде және суда табуға болғанмен таза күйінде табиғатта кездеспейді. Сондықтан болар тек 19 ғасырда ғана ашылды. Бұл ғалым мына екі минералды зерттеп, олар еріген кезде массасы толық қайта жиналмайтынын көрді. Сонда ішінде ашылмаған элемент бар екені түсінікті болады. Ал тастардың арасынан табылғаны үшін оны ғалымдар литий деп атап кетеді. Алессандро Вольта 2 ғасыр бұрын ең бірінші химиялық аккумулятор шығарып, сенсация жасаған еді. Оның құрылғысы тұрақты тоқ беріп, мырыш арқылы жұмыс істеді. Тоқ жинау мөлшері мен қызмет ету мерзімі литийге қарағанда бірнеше есе аз еді. Неге ол сол кезде литийді қолданбады десеңіз, литий тек 17 жылдан кейін ашылды. Ал шынайы серпіліс енді басталды. Ғылымда ұлтта шекарада жоқ. Бұған дәлел литийді 20 ғасырда дамытқан мына 3 ғалым. Олар әр түрлі уақытта және әлемнің түрлі бөлігінде өз бетімен жұмыс істеп, бір-бірінің жетістігін пайдаланып, үлкен жаңалық ашты. 1970 жылдар басында Майкл Уиттингем алғаш рет литий иондары катод пен анод арасында әрі-бері қозғала беретінін көрсетті. Оған дейінгі химиялық батареяларда элементтер қызмет еткеннен кейін жойылатын еді. 10 жылдан кейін Джон Гуденов батареяның қуатын арттыратын кобальттан жасалған катодты шығарды. Ал 1991 жылы жапондық Акира Йошина Гуденовтың катодын мұнай коксынан жасалған анодқа қосты. Міне осылай бірнеше дарынды ғалымдардың еңбек тізбегі арқасында литий ионды аккумулятордың заманауи нұсқасы шықты. 2019 жылы осы үшеуі литий ионды батареяларды дамытқаны үшін Нобель сыйлығын алады. 97 жастағы Гуденов сол кездегі ең жасы үлкен Нобель иегері болды. Бұл жаңалық энергия сақтау саласында нағыз революция болды. Неге десеңіз, литийдан жасалған аккумулятор жеңіл әрі шағын. Оған қоса ұзақ уақыт жұмыс істейді және өте көп рет зарядтауға болады. Сонымен қатар экологияға зияны аз және мұнай сияқты жанып кетпейді. Керісінше, литийді қайта өңдеуге болады. Соңғы жылдары әлемде литий үшін нағыз шайқас болып жатыр. Кейде ақ алтын немесе ақ мұнай деп аталатын бұл металл алдыңғы қатарлы елдер үшін өте маңызды ресурсқа айналып бара жатыр. 21 ғасырда литий жүздеген пайызға қымбаттады және әлемде энергия қажеттілігі күн сайын өскендіктен литий әлде қымбаттай береді. Осындай бағалы ресурспен өзін қамтамасыз ете алмайтын елдер жеңіліске ұшырайды. Бүгінгі таңда литий үшін негізгі шайқас Оңтүстік Америка мен Африкада жүріп жатыр. Мәселе мұндағы кен орындарды кім өңдеп, пайдасын кім алады? Сол жердің үкіметі ме, немесе жергілікті кәсіпкерлер ме? Әлде шетелден келген үлкен корпорациялар ма? Литийге сұраныстың өсуінің негізгі себептері электрокөліктер революциясы мен экологиялық таза технологиялардың белсенді дамуы. Оған қоса, әлемде электр қуатын пайдалану да күн сайын өсіп жатыр.
егер 2050 жылға қарай әлемдегі барлық көліктер токпен жүретін болса, ол электр қуатын пайдалануды 1-25%-ға арттырады. Мына ұйымның ақпараты бойынша әлемдік литий нарығы 2022 жылы 52 миллиард долларға бағаланды. Ал 2030 жылы 200 миллиард долларға дейін өседі деп күтілуде. Қазір негізгі литий өндірушілер Австралия, Чили және Қытай болып келеді. Осы үш мемлекет әлемдегі литийдің 90%-ын өндіреді. Дәл сол Қытай кен орындарын өзінде игеріп қана қоймай, Чили, Канада, Австралия сияқты елдерде миллиардтаған доллар тұратын литий қорларын сатып алды. Ал енді шикізат туралы айтатын болсақ, ақш геологиялық қызметі мәліметінше, литийдің табылған әлемдік қоры 2023 жылдың аяғында шамамен 98 миллион тоннаны құрады. Соның ішінде ең үлкен қорлар мына елдерде. Ал Қазақстандағы литий қоры 50 мен 100 мың тонна арасында деп бағаланады. Еліміз жер аумағы мен соның астындағы байлықпен танымал. Сол қазба ішінде литий қоры да жеткілікті. Бірақ сарапшылар осы литий бізге көп табыс әкеледі дегенге күмәнмен қарайды. Себебі бізде бұл металдың кен орындары әлі толық зерттеліп ашыла қойған жоқ. Үлкен потенциалға қарамастан, Қазақстан бұл салада қиындықтар мен кедергілерге тап болып отыр. Атап айтқанда, литийді өндіру үшін қажетті инфрақұрылым, технология мен инвестицияның жоқтығы. Оған қоса, литий өндірісі сол аймақтағы экологиялық жағдайды нашарлатуы мүмкін. Еліміздің өнеркәсіп және құрылыс вице-министрі Иран Шарханның айтуынша, Қазақстанда белсенді түрде литий кен орындары іздестірілуде. Әсіресе бұл жұмыстар Шығыс Қазақстан мен Солтүстік Қазақстан облыстарында жүріп жатыр. 2024 жылдың наурыз айында Корея елінің мамандары Қазақстаннан аумағы 1,6 шаршы километр құрайтын жаңа литий орнын тапты. Тенгри Ньюс хабарлауынша, бұл жердегі табылған қазба байлықтың құны 15,7 миллиард долларды құрайды. Яғни 20 миллиондық халқымызға бөлгенде әр азаматқа шамамен 785 доллардан келеді. Ал осы литийді өзіміз өңдеп аккумулятор шығарсақ, бұл табыс қанша есе көбірек болар еді. Түсінікті болу үшін бір-екі мысал айтып берейін. Солтүстік Американың үндіс халқы жерден атқылаған мұнайды қайықтарын су өтпеу үшін майлауға ғана пайдаланған. Ал осы құрлыққа келген еуропалықтар мұнайды өңдеп үлкен пайда тапты. Сол қаражатпен американдық үндістердің жерінде Америка құрама штаттары деген алып елді жоқтан тұрғызып, жергілікті тайпаларды түгелмен жойып тастай жаздады. Мұның барлығы үндістердің өз жеріндегі орасан зор мұнайдың құнын білмегендіктен және өздері өңдей алмағандықтан. Басқа мысал керек пе? Мінекей Африка. Соның ішінде Конго Демократиялық Республикасы. Өткен заманда еуропалықтар өз елдеріне осы аймақтан құнды ресурсты таси бастайды. Ол тегін жұмыс істейтін құлдар. Кейін шетелдіктер Конгодан тағы бір маңызды ресурс каучукты тауып экспорттай бастады. Қазіргі заманда осы елден литий гауһар тастары мен уран сияқты байлықтар шығарылады. Айтпақшы, Тынық мұхитының астында литийдің алуан қоры бар екені белгілі. Бірақ оны өндіру қиын әрі қымбат, және ол кәсіпкерлерге керек те емес. Себебі Конгоның кедей халқы азғантай жалаққа литийді қолмен өңдеуге дайын. Қысқасы, осыншама пайдалы ресурстардың ешқайсысы Конгоның тұрғындарын бай қылмады. Ол тек шетелден келген өзге компанияларды байытты. Бұл жерде ойланатын нәрсе бар. Сіздің пікіріңіз қандай? Комментарийге жазып бөлісіп кетіңіз. Бұл элементтің болашағы қандай? Сатылған жаңа электрокөліктердің үлесі жыл сайын өсіп келе жатқандықтан, ерте ме кеш пе әрине тапшылыққа тап боламыз. Мұнай әлемдік экономиканың негізгі тауары болса, ендігі уақытта электрокөліктер литийді алға шығаруы мүмкін. Оның жақсы жағы, түтіні шықпайтын көліктер атмосфераға зиян тигізбейді. Ал теріс жағы, сұраныс өскен сайын литий бағасы да қымбаттайды. Егер осылай жалғаса берсе, қарапайым адамдар үшін электрокөліктер, телефон мен басқа гаджеттерге қол жеткізу қиын болады. Бұл ретте көмекке қайта өңдеу саласы келуі мүмкін. Себебі жаңа айтқанымдай, литийдің бір жақсысы мұнайға қарағанда қайта өңдеуге болады. Әзірге оны табиғаттан өндіру арзанырақ, бірақ әлемде литий азайған сайын жағдай өзгеруі мүмкін. Сонымен, егер біз жаңа дәуірде мобильді болып қала бергіміз келсе, литийден бас тарта алмаймыз. Ал басқа елдерге тәуелді болмау үшін, оны өзімізге өндіріп үйрену қажет. Көптеген гаджеттердің жұмыс істеуіне литий керек.
бірақ ерте ме кеш пе жер бетінде бұл металл ресурсы таусылуы мүмкін. Видеоның басында қойылған сұраққа жауап берер болсам, литийді шын мәнінде жаңа мұнай деп айтуға болады. Бірақ мұнай мен газ сияқты экономикамызға табыс әкелу үшін тиімділікпен игеруді үйрену қажет. Ол үшін бастысы білікті мамандар керек болады. Егер сіздерге арналған контентіміз ұнаса, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Біздің топқа қолдау көрсетіп, лайк басып кетіңіз. Кездескенше.